Саламатсыздар ма? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы волейбол добын төменнен беру. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты волейбол добын төменнен беруді жетік меңгеріп үйрену және де жылдамдықты арттыру. Волейбол добын төменнен берудің жалпы көрінісі. Волейбол добын төменнен қабылдап үйренбестен бұрын денемізді қыздырып алуымыз керек. Ең бастысы бізге төменнен қабылдауға білегіміз жақсы жұмыс жасау үшін білегімізге жаттығулар жасаймыз. Оң қолымызды, жұдырығымызды түйіп, оң қолымызды ішке сыртқа айналдырып қыздырамыз. Және де сол қолымызбен де дәл солай. Негізгі қолдың тұрысы, аяқтың тұрысына көңіл бөлетін болсақ, сол алақанымызды ашып, үстіне оң алақанымызды қойып, бас бармақтарымыз төмен қарайды. Қолдың тегістігіне мән береміз. Себебі бір қолымыз жоғары, бір қолымыз төмен болатын болса, онда доптың бағыты да өзгеріп, басқа жаққа ұшуы мүмкін. Оң аяқтың өкшесі мен сол аяқтың бас жағы, бақайларымыз екеу бір-біріне қарама-қарсы тұрады да, және де қаншалықты төмен отырсақ, соншалықты допты жақсы қабылдаймыз. Қол созылып, төмен отырамыз. Төмен тіземізді бүгіп отырған уақытта басымызды жоғары қаратамыз, қол тіке төменге қарайды. Және де осы әдіспен допты қорғану мақсатында төменнен қабылдауға болады, және де бүгінгі сабағымыздың тақырыбы бойынша волейбол добын төменнен беру, яғни төменнен көтеріп пас бере аламыз. Екі қадам сап келеміз, бір, екі. Қадам жасаған уақытта аяқты дұрыс қоямыз. Ол оң аяқтың өкшесіне сол аяқтың бақайларын қарама-қарсы етіп қоямыз да, барынша төмен отырамыз, қолымыз төмен, допты аламыз. Осы тұста тұрып келе жатырған уақытта допты жібереміз. Осы жаттығуды бірнеше рет қайталаймыз.